Иңізге яқшылық балы қарошылар эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпанияның оғай бөлігі. Берем соң хабарлады. Қарашай Шеркеш Республиканың прокуратурасында 2020 жылдың тамамлары бойынша ең озды. Адылқалық ауылында қысқа заманның ішінде егі түрленісілер болғанлар. Қарашай Шеркеш Республикасына таулы жалар бойынша неше бір икон базласылары өтелдір. Қарашай Шеркеш Республиканың прокуратурасында 2020 жылдың тамамлары бойынша ең озды, хабарлайды Рабиат Кокова. Тамамлау ейінда Россия Федерациясының Киру-Кавказ бойынша Кобла Федералық округының генералы прокуратурасының бас управленесінің басшысы Константин Соманов, ем республиканың басшысы Рашид Темрезов ортақшылығы еттілер. Ейінда аша келіп, Қарашай Шеркеш республиканың прокуроры Олег Жариков юртымызда законларды ем юсықларды тұтуға баға берді. Республиканың басшысы Рашид Темрезовтың белгілеуінші прокуратура мантызылынген байланыс регионда юсықты сақлықты тұтуға икон манеді үргістеді. В текущем году, я думаю, что нам необходимо выработать дополнительные меры, направленные на совершенствование эффективного взаимодействия правоохранительных органов республики с органами государственной власти и местного самоуправления, укрепление общественной безопасности и правопорядка. Выражаю твердую уверенность в том, что прокуратура республики примет эффективные меры по выполнению стоящих перед ней задач, будет залогом стабильности и спокойствия в нашем регионе. От всей души благодарю всех работников органов прокуратуры республики, ветеранов за добросовестную и самоотверженную службу. Желаю всем крепкого здоровья и профессиональных успехов. Россия Федерациясының Киру-Кавказ бойынша Кобла Федералық округының генералы прокуратурасының бас управленесінің басшысы Константин Соманов білдіруінші, озған ел республикамыздың прокуратура құлықшылары конституционлық йорықты емесықты сақлау бойынша хилы қолық бажарғанлар. Өксіз балаларды тұрақ мекан-ман әжетсізлеуге, ЖКХ тармағында законлықты тұтуға икон есетілмеге керек, деді ол. В 2020 году органами прокуратуры Карачаева-Черкесии проводилась последовательная работа по обеспечению законности и правопорядка, защите конституционных прав и свобод граждан, борьбе с преступностью. Выбор приоритетов надзорной деятельности был обусловлен общественно-политической и социально-экономической ситуацией в республике, задачами, поставленными руководством страны и Генеральным прокурором Российской Федерации. Обеспечена законность при проведении на территории республики всенародного голосования по поправкам в Конституцию Российской Федерации, выборов депутатов представительных органов местного самоуправления. Приняты комплексные меры по соблюдению социальных и трудовых прав граждан, обеспечению законности в сфере здравоохранения и защиты бизнеса при осуществлении антикризисных мер в условиях пандемии коронавируса. Рабиат Кокова, Альбина Ламкова, соңғы хабарлар. Ендіден алып, онкология маразымын ауырғанларын емленуі сапатлы үлшімге шығайық. Черкес қаласында орнасқан онкология диспансерінде яңғы медицина техникалық алатлар қолануда. Олар саулықты сақландыру деген тұспарлы программа бойынша алынғанлар. Толы хабар алдыда беруде. Диагностика еткен мембергесіне біз ауырғанларға емлеу бойынша тиісілі баға бермей керек біздейділер онкология диспансерінің брашылары. Ендіден алып олар лучевая терапия М3D моделированияды құланма боладылар. Лучевая терапия бөлігінде әлігі талапларға келісілі медициналық алатлар алынған. Маразылар болса, енді өз юртымызда ем таппағы боладылар. Мы хотели, и этого мы добились. Этому предшествовала очень большая работа административная. То есть мы получали разрешение Министерства здравоохранения России, Министерства Роспотребнадзора России по атомному и технологическому надзору. То есть предшествовала большая работа, целый год администрация диспансера и службы диспансера работали именно в этом направлении. Теперь последний этап, заключительный, мы получаем разрешение санэпид. Роспотребнадзора Карачаева-Черкесии на время для работы уже самого персонала.
Сонман біргесіне онкология диспансеріне басқа регионлардан маразыларды йол аладылар. Ол зат бізім республика ешаушыларына зарар тидірмейді. Не надо выезжать никуда за пределы нашей республики. Очень грамотный специалист, очень добрые отношения. Вот я хожу с невесткой сюда, как бы на лечение вожу ее. В любой момент, когда обратишься, без помощи не уходишь. В любой момент, какой бы препарат ни был бы необходим, не приходится ни покупать, ни искать. Все бывает на месте, вот все необходимое. Благодарим коллектив онкодиспансера во главе с главным врачом Зубером Маховым. Медициналық құлықшылар болса, дайымда ұсталықларын өстіріп тұрадылар. Әлі мұнда яңы емлеу есіқларын тереннен үйреніп, сапатлы ем бермеге шалысадылар. Бір медициналық алат бос тұрмайды. Әрбірісінде өз құлығын игі білген специалистлер әрекет шегеділер. Медициналық алатлар болса, онкология, маразбан, күрес, ем саулықландыру деген міллет тұспарлы программалардың арқасыман алынғанлар. Әлбетте, маразды тез ем оқ белгілеп емленіп баслау икон орын тұтады. Яңы алатлар болса, адем кеудесін, әрбір мүшесін, ішін солса тергеп, яман мараздың қозғалуын білдіреді. Этот томограф соответствует всем требованиям современных КТ-сканеров. Он за один оборот трубки позволяет получить одномоментно 128 срезов. Таким образом, томография всего тела с толщиной срезов менее 1 мм выполняется за 10-15 секунд. Кроме того, в то же время, несмотря на это, значительно снижается лучевая нагрузка на пациента и увеличивается качество изображения. Егер әуелді катетергеулерге шеретпен язылу екі юма алдын бардырылған болса, енді шеретлер йоқ. Рабет Кокова, Альбина Ламкова, Али Бастанов, соңы хабарлар. Өзберулерімізде біз COVID-19-ған күрес бардырған медиклердің ақында хабарларымызды бардырамыз. Сондай врачлардың ақында Алимат Матакаеван сюжетінде. Зульфия Мижева икон халықта терапевт болып құлық еті тағаны онды көпте болмайды, тек бір ел. Онадан алдын яз хатын оқуын да бардырып, Черкес қалар анимациясында да құлық өткен. Врач кевінде бірінші абытларын қиын шақта, пандемиядың басланғанды етпе керек боды. Босылып, алды да құлығында икон ярдамеді. Пандемия басланған заманда біздің бас врачымыз бізді жиып, саулаймызды, саулай құлықшыларын айтты. Госпитальдар ашляққа яуап керек деп. Разы болды ма шес, айтқанда бармаға да сонда. И мына праздничный күндерді, сол бізім главныйымыз айтты, сөйтіп саға звант етіклер, икон ғораттағылар, баряқсыма. Мен басында қорқатайым, потому что балам бар кішке, үйде әйелім қалдырмаға, біраз переживать етіп, қайғыратайым. Сонымен, разы болдым, потому что білмей керек құлықты, адемлерге ярдам етпей керек. Ең қиыны маға еді, мен көпті болмайды құтылғаным оқуды. И стационардың құлығы мен бек, айтпайма, прям бек ару нөтеме деп, все равно это маға яңыз атеді. Мен әткемен поликлиникада, поликлиниканың құлығыман алысқаман. А стационар яңы мараз білмей, біраз яңы только ашылған. Бек қорқатаным. Құлғы өтіп асланында аңладым, что қорқпаға керек тозаттан. Адымге сен ару өтесін, сен со құлықты сайлағасын, сен со құлықпан адымге ярдам өтесін ару. Сонман, лучше барайым, үйренейім, білейім көп затты. Ең қиыны адымлердің қиынанатан көрмеге. Ордын қайт қиынанып, қайт ауританын. Марас, қайт әйтем, ондыда еңгіл затты о. Біреуді еңгіл кетеді, біреуді қиынлы кетерді. Көзіңе қарап, ярдам сақлағанын ең қиын, қайттайымды. Біз өткеміз терапияда, бұған күндеріміз бізді реанимацияда көтірет әнеділер, қайдам совет бермей, қайдам консультироват етпеге. Все равно, анда ятақ әдімлерді аппаратта әнеде көзіңе қарап, ең қиын, наверное, соборы, юрокке бек ауыр все равно. Ауыр маразван төсекке кірген адемлерді күн сайын көріп, олардың қиналғанларын көзілеген айлақта қиын еді деп ескерет Зульфия. Ама онадан да басқа үйдегілерді кішкі сәбиді айдан артық көрбеклік икон сынау болды. Бір ай бір ема мен сонда тұрдым.
бекиине даше бала сагнатан ед, бала коргсы келетан ед, мен үйімгі бармайтан ед, бала сагнатан ед, зілейтан ед, кішки, менде қорқатан ед, госпиталда қайтқаннан сума еңеледі. Ну, уже козымен көргесін, адемен қайт қиланатан, адемге больше затяра сатағанын. Ну, деп қарасаң, онда да қайттемді. Прям сверх басқа назначение дінеде бармайды. Со алдыңындай, со вирус тағындай, со не, со антибиотики, со лечение варатанет. Но кенеде біраз уже қайт, ну, мараз өзін проявляты тегін, қайт көргіс тегін, қайт адем қиынағын уже білетанен, ну, сақлайтанен уже. Міне депома болағын, қайым аниты көрспе болағы деп, біреуді еңіл кетпе болағы деп, и құлғытпе біраз еңіледі. Мен кішкелей еткім келетанеді. Менде айелді бар, қардашларым да бар, анам да менім етеліна қолықта. Кішкелей айты тәне мен этикпен этикпен де. Басында да қорқатанен, как бы, ну, адемнің яшауы, адемнің саулығы сеннен не көрледі. Сонадан қорқатан едім. Ну, құлық өтіп астанына құлықты сайлағамын мен. И майяр айды құлық. Госпитальден соң өзінің ұс орнына қайтып, яс врач Ноғай районда ковидпен ауырғандар ма құлғытып басылады. Адемлерге ярдам етту, қол созу, ауруын емлеу үйкен емяуыплы іс дейді ол. Ене сол менім жүрек шақыруман сайланған елім. Ем оны бір затқа да ауыстырмас едім, деп санайды Зульфия Мижева. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Сөйлі болса, күнәлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін ұт айының 8-інде Қарашешіркеш республикада күн болытлы. Черкес қаласында кеше 7-9 градус, күндіз ауа 6-дан 7-ге дейін. Ноғай районында болытлы, кеше 6 градус, күндіз ауа 4-7 градус. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Роняем цены в конце сезона. Скидки до 50% на все. Шубы, пальто, куртки. Только до 15 февраля. Вятские меха. ТЦ «Панорама», первый этаж. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 13 февраля в 12:00. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 13 февраля в 12:00. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором, ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге Ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге боласы. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени.
В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объеме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Карашай-Черкеш үкімет телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге болас. Ұлы аталық қауғаның еңгішілеріне аталған естеліклерді сақлау қауға еткен нәсілге сый беру болады. Ноғай районында ұзған елда бір кесек естеліклерді яңғыртып қарау берілген. Тамамында Алимат Матакайван бардырады. Ноғай районында ұлы аталық қауғаның белгілі белгісіз батырлеріне аталған неше бір естеліклер бар. Ямағат, орта мектептердің коллективлері, район басшылығы ел сайын оларға қарау беріп, яңғыртып тұрадылар. Айтпаға былтыр Икунд қауында белгісіз әскершінің естелігі яңғыртылды. Оннан алдын Еркен шаһардағы, Евсей хутардағы естеліклер түзетіліп яңғыртылған еді. Оларға қарау беру кие іс деп санайды Ямағат. Бүгінде біздің районда үш жерде белгісіз қалған әскершілердің памятниктері бар, естеліктері. Соларға бүгін біз үш жерде біреуі трассада міне шаһарға бұрылып жатқан жерде бір естелік, онан басқа біздің Икон халықта кішкеш қолдың қарылысында болған бар, әм тағы бір естелік Евсейскте. Евсейсктің шыққан жерде сонда да естелік бар, сонда белгісіз қалған көмілуклер бар, әскершілер, әскерлеріміз. Ел сайын біз сорды тазалаймыз, орны-орны орнастырып, ару етіп, ес беріп, сол затларды қараймыз ел сайында. Сөз үшін бізде ауылда, Икон халық ауылында айтылған естелікке біз сөйлеп тілеп, Министерство культуридан программа бар, сонды естеліклерге қарау беріп, соларды түзетпеге. Сонды программа кірме мұратымыз бар, сол затқа сөйлеп біз қақтыларды түзетеміз, и кіріп сол затты бек ару етіп, манерлі құлық етпеге шалсамыз. Ес болма керек, балаларды есінде болма ереклер. Қайтып біз мына аталық қауғада еңгенімізді, онадан басқа қауғалар болған, ондан еңгілер болған бізде біздің аталарымызды, бабаларымызды, бәрімізді көтері тудықларда, ясауқада есінде болып, сөз атты білмейіреклер біздің бүгінгі яшау қайтып түзілген. Бұл сынтаслар адамдардың есі, қауға еткен несілге сыйы, олар ақында ескеруі. Мұратта олардың барысына да тиесілі қарау беру, төгірегін ярастыру болады. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Қыс уақытына да қарамай Әділ халық ауылында бір неше айдың ішінде бек көп игі түрленістер болғандар. Толы хабар біздің корреспондент Фарида Сидахметеван репортажында. Көп елардан бербетін Әділ халық ауылында бірнеше социалық сұраулар бек өткір тұрғанлар. Бас сұраулардың еңді мәнелілері, елардың, орамлардың осал әлілері, суқытлық болғаны, көп орамларда шырақлар болманы, яшаушыларды да, ауыл администрацияды да тынышсызландыратан еділер. Озыған елі біздің бәрімізге де еңіл болмаса да, яшау бір ерде тұрмайды, алдыға барады, бірнеше құлықларды етіледілер. Ауыл администрациядың басшысы Қаплан Керейтовтың айтуына көрі, сосы қысқы айлардың ішінде бір номай құлық етілген. Озған елда біздің ауылдамын яңа дом культури салынды, ашылды.
Рашид Барспиштин поддержка с моим программа агроп. Без маулда дом культуры салон вошел да такой белгеле нелерден сол. Егманелсе болар. Аулда да ше пандемияга неге нетпей бирок кулукларда эттик. Орамларымызды түзөттүк. Мылайда мине Подгорная, Бекижева, Первомайская, Садовая деп. 2 километр, 3 метр освещение эттик. Ну деп суумуз бизде особенно мына неде язны сыгындарында жетпей таган эди. Онда решат эттик, ну, уже суумуз как бы достаточный болады. Күчлү насос салдык, эттик, олда адамдарга ну, белгилер зат дегендей, сондай еңілік. Суман кыйланмайдылар бир, ну, аша авариясыз да болмайды, бир жерде бир авария не болса, бир жерде переборка болады, ну, недостаточность болмайды. Бұл орамларды бүгін танып болмассың, не десе, олар көп елардан бербетін мәшінлермен ян яққа бұзылып, қыста үйден шықпа әдемлерге амал берменлер. Бірнеше орам ақында біз әлі 10 елар артты айтып, ем көрсетіп тұрғамыз. Ем мұна озған елдің күзгі ем қысқы айларында ауыл яшаушылары өздері де ақшайып, камазларда құлық еткен әдемлер асфальт төгіп, администрация басшысы керекті техникады әжетсізлеп, орамлардың көбісін түзеткендер. Ауыл орамларында электрошырақ болмағаны икон қауықтықты тудыратан еді. Сөлі болса, шырақлар бірнеше орамларда салынғанлар, ем бұйылдың ішінде қалған орамларға да салынаяқлар. Келікті сөл асамыной бір жерім сөл өрпетсек бізде өзі аз қалған өзде орамлар асвешене болмай. Соларды павасым өріністі полностью освещение ретпеги, йолларымызды түсетпеги, энте түзілмеге керек йоллар бар. Йолларымыз, адамдарге бір удобствоны, яңлардан 2 детский площадка алдым, соларды орын әзірлеп, орынластырма керек соларды. Яңы маданият үйін ауыл яшаушылары 20 жылдан артық заман сақлап тұрғандар. Ама пандемия себепті маданият үйі ашылғанды, мұнда әлді бір икон амаламада болмаған. Сөлігі күнлерді амаламаларды озғарма еркінлік берілгенде, яңы маданият отаны бәрі күшімен құлық етіп, яшаушылардың көңілдерін көтерер деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Роберт Джигутанов, соңғы хабарлар. Туған тілі мәдәбият бойынша дәрістерін оқытушылары балаларды ноғай тілге үйретуге бары күшлерін саладылар. Сондайлардың бірісі Еркенюрт ауылының орта мектебінің оқытушысы Разият Баймурзова. Бұл Алимет Адемақында Фарида Сидахметова хабарлайды. Разият Таңатаровна Баймурзова 30 жылдан артық заман бойынша Еркенюрт ауылында туған тіл ем әдәбият бойынша дәрістерді береді. Бүгінгі балалар ноғай тілді егі білмегеніне ол бек қиналады, ем оларды үйретуге саулай күшін салады. Әрбір мүлеттің өзін тілі бар, бізім тілімізді ноғай тіл. Мен ноғай тіл ем әдебиетін көп елден беремінді беремін. Әлігі сөлігі балалар мені қайтвайта емесізге папығыз құлғы тәділер. О программамам құлғы өткен заманда оларға біраз тыныш болады. Біз язамыз, мені гималарды яса. О не затқа бағысланған десе, соға қарап, олар о темады уже ойлап, өздер шығарадылар. Ондан басқа болып, не ставайте, мені алдыңылар, мені сөлігі көріп, білет анедлер. Мені сөлі 5-ші класты сіз көресіз өзіңіз, сөлі бізге басаңыз кластамында келген олар, мен айтпа боламын, олар ноғай тілді ару білмейділер, оқығысы келмейділер. Кім күнәлі оны білмейті аналарға? Олардың аналары, аталары. Олар күнәлі деп санаймын мен. Бек қиын болады бізге, зат беттен алып қараған заманда бізде яңы программалар, методиялық қолданмалар шыққан, яңы кітаптар шыққан, оңға болып бізге қиын затымыз. Йоқ, сау болсындар оны шығарғандарға көп ярдам болады бізге.
Басланғыш классларға балалар туған тілді білмей келеділер. Не десе ата-аналары, абайлары, атайларды балаларман ноғайшы үйлерінде сөйлемейділер. Бесінші класстың оқушысы Рамазан Такшуков өз әйелінде ноғайшы сөйлей тағаны белгіленеді. Ама ондай балалар класта да, мектепте де бек аз. Мен ноғай тілді сүйемен, мен ноғайша сөйлеймен, и деді. Мені үйінде кіммен сөйлейсің ноғайша? Папамын, мамамын. Атайың, абайың бар ма? Аше. Олар ноғайша сөйлейділер ме сенмен? Аше. Бүгін дерісте балалар қыз деген тема бойынша қолық етеділер. Ама қызды не зат үшін сүйесіз деген сұрауға олар бек осал яуаплайдылар. Разеттан атар оны болса, балалардың шүші ең, мұнда үйдегілер шүшілілер деген ойын айтады. Қараша Шеркес университетінің 79-84 елді оқығамын. Дагестан Республикасының Орта Төбе ауылында туғамын. Біз кішкейден бері өзіміз не зат үйренгіміз, біздің атайларымыз, тетейлеріміз бізге үйреткен Албасылдың ақында, Айсылудың ақында, Шора Батырдың ақында ерласалар, біз отырып тыңлай таң едік. Әне келеатыр сізді сөл қорқыстар терезеден десе, біз қорқып атайлардың, абайлардың, тетейлердің айтқан заттарын тыңлап, сөйлеп үйренгіміз. Кіммін? Оннан соң 84-ші жылдан бері мен мында құлық етемін, мында түскемін. Өзім әйелімде барды біле танеділер ноғай тілін, оны да сүйе танеділер, біз оқығамыз. Да, алып қаранда даже математикады ноғайша біле танеді, қосса, керелесе, тайдырса, болса деп. Олы математика туыда сөйлі даже оқып міне, болады даже болар, қыз деген не зат, қар деген не зат деп сұрамады боладылар. Олардың аталары, аналары мен ойлаймын. Олар үшін айталақ туы, мен балам оқымасын, мен балам білмесін деп. Кім біледі, олардың балалары үйкен бір көн жазушы болмағы болар, бір көн художник, зат болмағы болады. Соның үшін олар, мен ойлаймын, айтпаға болмайды, олардың борышы жоқ үйтіп айтпа. Мен балам оқымасын, мен балам білмесін, мен балам керек туы бізге ноғай тіл деп. Бізден басқалар, әрбір мүлет өзлерінің тілін бек сүйеді, қарашай болсын, шеркеш болсын, абаза болсын, орыс болсын. Мен айтам, сіздің затпен сөйлеймін ноғай біреусіма, біреу де сөйлемейді. Мен ноғай деп сіз біреуіңізді айталақ туыс деймін. Фарида Сидахметова, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Озған имада архиз курортында тау лыжалар бойынша неше бір икон базласылар оздылар. Ең мәнелі базласылар Россиядың чемпионаты болды. Онда қатынаспаға деп 80 спортшы 15 регионнан келген әділер. Сонымен біргесіне Лунная Полянада 16 ясынан 20 ясындағы яс әдемлер арасында Россияның алдышылығы озады. Басласылар озатаған күнлерде туристлер үшін тек бір трасса явылған. Қалғанлары күнделік йорықта құлық етеділер. Бағалы қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді, ама сіз экранлардың алдынан кетпеге асықпаңыз, ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізбен келе екім адеймам аласамын, яқшылық баңалыңыз.